Шымкентте осыдан 30 жыл бұрын орын алған Чернобыль апатын еске алды. Ақтөбеде көп қабатты үйлердің тұрғындары сенбілікке шықты. Қызылорда облысындағы Махамбетов ауылы әкімдігінің алдына халық көп жиналды. Себебі олар жер аламыз деп арыз беруге келгендер. Шымкентте осыдан 30 жыл бұрын орын алған Чернобыль апатын еске алды. Осыған байланысты ұйымдастырылған шара барысында бұл қайғылы оқиға барысында зарарсыздандыру жұмыстарын жүргізгендер өз ойларын ортаға салды. Олардың айтуынша Чернобыль апатына қатысушылар тек сәуірде ғана ұлықталады, ал қалған уақытта ұмыт қалады. Смадияр Шадияров осыдан 30 жыл бұрынғы зарарсыздандыру жұмысына қатысқан азамат. 1985 жылы отан алдындағы борышын өтеуге аттанған жас жігіт Львовтан Чернобыль станциясына жөнелтілген. Қайнаған қайратымен жастықтың буы қауіпті аймақтың қасіретін сездірмепті. Бірақ қазір үшінші топтың мүгедегі. Тарихта қалған апаттың тарамдары әлі де бар дейді ер ағасы. Чернобыль апатында қазір оны онша байқамайсың. Енді жас бара-бара ол байқалады. Сосын ауаның күн ысыған кезде байқайсың. Сонымен әлсіздік. Адам өзі жүйкесі құрып, кішкене әлсізденіп, күнге онша шыдамайды. Ол негізі көзге білінбейді, негізі мына неге дәрігер барсаң онша диагноз қоя алмайды. Бірақ жалпы қуатсыздық көп адамдарда солай белгіленеді. Сонымен мына күннің астында шыдамайды. Айта кету керек, апат салдарын зарарсыздандыруға сол кездері Қазақстаннан 32 мың азамат аттанса, оның 900-і оңтүстіктің оғландары еді. 1986 жылы Украинадағы атом электростанциясының 4-ші энергоблогында болған оқыс оқиға зардабын олар да тартты. 30 шақырымдық радиуста қоныс тепкен қауымды көшіреміз деп көбісі дертке ұшырады. Апат басында аянбай тер төккен 260 жерлесіміз ақырында ажал құшты. Ал қазір радиоактивті ластанудан қорғауға атсалысқандардың тек 600-ден астамының ғана көзі тірі. Оның өзінде мүгедек болып қалған. Әскери борышпен азапты алаңда болып қайтқан азаматтар әр заматта бас қосып тұрады. Бірақ тек көктем мезгілінде, өткені сәуірде ғана ұлықталады, қалған уақытта ұмыт қалады деп налыды қалың қауым. Мыңдаған халық бүгіндегі аман қалды. Ол деген дүние жүзіне жайылып кететін улы затты бүгінде заласыздандырды. Сол заласыздандырдың арқасында бүгінде бірнеше мың азаматтарымыз жанымызда, арамызда жоқ. Біз қалайда енді еш уақытта салыстыруға болмайды мына соғыс. Кеше 41 мен 45 жылғы соғыста немесе Ауған соғысында болған азаматтарымыз немесе Семей полигонының салдарынан зардап шегіп отқан азаматтарымыз деп мен салыстырып айтқым келмейді. Ал енді республика бойынша 32 мың азамат қатысқан. 32 мың азаматтың 5200-і ғана арамызда республика бойынша. Төрағаның айтуынша жылына бір реттік көмек ақы төленетіні рас. Жол жүруде де азынаулық жәрдем қарастырылған. Бірақ сауықтыру ісінде қамықтыру көп, өйткені көбі қамтылмайды. Жиналған жұрт осыны айтты. Маусымдық датада мәдени шаралар ғана көңілге медеу болады деген қалың қауым Чернобыль апатына қатысушыларға әлі де әлеуметтік қолдау әлсіз деп тарқасты. Ақтөбеде көп қабатты үйлердің тұрғындары сенбілікке шықты. Халықтың басым көпшілігі жұмыста болғандықтан аула тазалау жұмыстарына зейнеткерлер қатысты. Вера Сағындыққызы Әлия пәтер иелері кооперативін көп жылдан бері басқарып келеді. Ұжым қарамағындағы 15 үйдің ауласының тазалығы осы кісінің арқасы. Айқайлап жүріп, жай айтып әйтеуір халықты сенбілікке шығарады. 15 үйге тазалық кестесін жасаған бүгін 3 аула жиналды. Очень плохо наши жильцы обращаются. Кому бы не скажи, хоть с дивана подымай, ни один не подойдет, ни один не сделает субботник. Халық сенбілікке шыққысы келмейді. Диваннан тұрғызу ғиын. Кейбіреулері үйіндегі қоқысын терезеден лақтырады. Енді бір қоқыс толған қапшықты үйдің кіреберісіне дәлізде тастап кетеді. Аулаға шашып тастайды. Сыпырушының еңбегін бағаламайды. Жұмыстан қолы босаған үйде отырған 10 шақты адам түске дейін ағайынды Жұбановтар көшесіндегі нөмірі 284 үйдің ауласын таптыйнықта етті. Балалар алаңының қоршауларын бояп, әткеншектерді сырлады, талдарды әктеді. Еңбекші ұжымға сәлден соң қалалық тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы Жұлдызбек Бейсенбин қосылды. Қолына күрек алып, ағаштардың түбін қазды. Әкімдік өкілі ақтөбеліктерден сенбілікке белсенді түрде қатысуды сұрайды. Қала тұрғындарына және пәтерлік оперативтің төрағаларына барлығы белсенді қатысып сенбілікке жұмыс жасау керек. Мына өзіміздің қаламыз, тұрған жеріміз, тұратын ауламыз, тұратын үйіміз деген сияқты. Және де тек председатель КСК-лар емес, КСК-ның жұмысшылары емес, барлық тұрғындарға қатысуға шақырамын.
Ертен қалада үлкен сенбілік өтеді. Аулалардың тазалығын арнайы құрылған мобильді топ тексереді. Үйінің айналасын жинамаған тұрғындарға 20, ал кеңсесінің жан-жағын ретке келтірмеген заңды тұлғаларға 40 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Тазалық шаралары Ақтөбеде мамырдың 31-іне дейін жалғасады. Қызылорда облысындағы Махамбетов ауылы әкімдігінің алдына халық көп жиналды. Себебі олар жер аламыз деп арыз беруге келгендер. Тегін жер беріліп жатыр деген қаңғы сөзді естіген жұрт түсініспеушілікке тап болған. Әкімдіктің алды ғыжыға адамға толы. Бәрі арыз беріп жер аламыз деп келгендер. Онда да тұрғын үй салу үшін дейді. Халықтан естідік. Халықтар осы болып атыр дегесін келдіп. Тегін жер береді дей ма сонда? Тегін жер береді деді. Сосын келіп атыр. Үш күннен бері жүрміз, спискіміз бар қолымызда, иә? Енді жаңа әкім келіп жиналыс жасады. Әркімнен естіп бізге келіп тұрмыз ғой. Енді түсіндір қандай жер десек, оны берілмейтін жер несіне тұрсыздар деп. Жер алғандар бар ма? Жер алған жоқ, әлі енді қағазын алып тұрмыз ғой просто. Енді жер жөнінде ғой барлық мәселе. Ақсуат округінен осындай жер беріледі дегенсің, біз келдік. Қаншама адамды талондарын алып шықты. 300 адамдай талон алып шықты. Ақпар кімнен кеткені белгісіз. Бірі бірінен, ағайын туғанынан, көрші көлемінен естіп сабылып Махамбетов ауылына келген. Осылайша дақпырт сөзден халық алданды. Бақсақ баға демекші, әу баста ВКонтакте әлеуметтік желісінде әлдекім хабарлама тастаған екен. Ол мынадай мәтінде: сәлем достар, сіздерге өте жақсы жаңалық. Кировтан жерге арыз қабылдап және беріліп жатыр тегін. 2 жылға аренда ретінде беріледі. 2 жыл ішінде там көтеруіңіз міндетті. Құжаттар жеке куәлік көшірмеңізбен барасыз және таза ақпараға апарасыз. Сол жерде үлгі бар, соны толтырасыз. Мен жаңа ғана толтырып келдім. Мекенжай Кировтағы Дом культуры, ертең соңғы күн болуы мүмкін. Үлгеріп қалыңыздар. Бұл хабарлама WhatsApp желісі арқылы да тез тарап кеткен. Мұны естіп Қызылорда қаласы түгілі аудандардан, тіптен Байқоңыр қаласынан бір автобус адам жер сұрап келіпті. Дұрыс түсінуіңіз керек. Біреудің айтқан әңгімесіне еріп, ойбай жер береді екен, үйте деген ағайын туысқан қайтып, Жалағаштан, Қармақшыдан, Қазалдан келіп отыр. Байқоңырдан келіп тұр деп кеше бір автобус адам келіп тұр. Жақсы түсіну керек. Дұрыс, бәріміз де пендеміз, жер алғымыз келеді. Жаңа бір кісі айтып тұр ғой, мен жерді алып сатып жіберейін деп едім деп. Сол сияқты мысалы, жаңа ғана мен өзіңіз сияқты бір кісі айтып тұр. Сол сияқты ғой, бәрі үміттеніп келеді, жер алғысы келеді, бәрі пенде, үлкені бар, жасы бар. Бірақ енді жаңағыда түсініңіздер, ауыл шындап айтқан кезде шекарамыз толып тұр. Ендігі мәселе әлгі хабарлама тастаған азаматшаны тауып, тергеу амалдары жүргізіледі. Арызды бердік, біз іздестіріп жатыр. Қалай табамыз, сізге көрсетеміз, телевизорда бәрін көрсетеміз, газетке де береміз. Осы кісі қандай тәртіптік шара болған көрінеді, бәрін көрсетеміз. Бірақ жаңа мынандай көп жиналып жазып жатқанда арыз, конечно, құқыңыз бар міндетті түрде, бірақ ол қазір сізге жер береді деп ешкім айта алмайды. Жалған ақпарат елді аралап кетті. Нақты білмей қаңқу сөзге сенген халықтың тірлігіне әттеген ай дейміз. Қала бойынша жерге арыз бергендер саны 50 мыңнан асады. Ал 2-3 күннен бері Махамбетов ауылынан жер аламыз дегендердің саны 500-ден асқан. Бұлай кете берсе 5 мыңға жетіп қалуы ғажап емес. Рас, қала аумағынан жер беріліп жатыр, бірақ ол маусымдық жер. Алтайға ғана беріледі, тек бау-бақша егуге арналған. Мис деген ауылымыздың жанында Қаратабан деген күршегетін жеріміз бар, осы Махамбет ауылының. Сол жерден бір 50 гектар жер ашып, қаланың тұрғындарына егін егеміз деп берген тұғын. Он содықтан уақытша, тек уақытша. Соны дұрыс түсінбей, жаңа WhatsApp-та, контактіде тегін жер беріледі деген группа ашып, соны осылай тарап кеткен. Түсініңіздер, мына жас жігіттер жүр, қаншама кісілер жаңа очередьте тұрдық, немізді уақытымыз кетті, жұмыстан сұранып келдік дейді. Шындап келген кезде енді арыз қабылданады, қабылдап жатырмыз ғой неше күннен бері. Арыз қабылдау міндетіміз, қабылдаймыз оны. Өткен жолдан бері қабылдап келе жатырмыз. Азанда да, түсте де, күнде мыңға жуық арыз қабылданады. Бірақ енді түсіністікпен қараңыздар, көп кісілер бүгін арыз жазады, ертесіне ызбандап телефонға да дамыл жоқ, әкімшілікке де дамыл жоқ, жерім қайда дейді. Ол бізде ешқандай жер беріліп жатқан жоқ, қазір инфраструктурада жоқ, берілетін жеріміз де жоқ шындап айтқан кезде. Прокуратура органдарынан да өкілдер келіп халықты сабырға шақырды. Дақпырды әңгімеге құлақ сала бермеңіздер. Екіншіден әрбір жиынның мынандай
жасайтын реті болады. Мына жерде жаңа кірген кезде өздеріңіз кезекте тұрсыздар, айқайға бой алдырып жатсыздар. Оның қажеттілігі қанша? Қазір мына әкімдіктің жұмысы былайша айтқанда тоқтап тұр, осы арызды қабылдаумен ғана шектеліп отыр. Бірақ дегенмен оның шешілуі, ары қарай реттілігі бар, заңы бар, тәртібі бар. Бүгін ертең сіздерге ешкім жер береді деп ешкім уәде бере алмайды. Ал мынау ВКонтакте әлеуметтік желісінде жүрген дақпырт әңгімелерге бой алдырып сене бермеңіздер. Қазіргі таңда өткен аптадағы жағдайға байланысты ішкі істер басқармасына тиісті қатынасқа түсті. Егер де жаз бойы егін егіп, бау-бақша өнімдерін өсіргісі келген жандар болса, уақытша жер алуға болады. Қазірде қала әкімдігі Қарауылтөбе, Белкөл кенттерінен бау-бақшалық жерді дайындап жатыр. Жерін шыртып, қарықтап бермек. Ал тұрғын үй салуға деген жер үлесі тек өз кезегімен беріледі.